биыл тегін техникалық және кәсіптік білімге мемлекеттік тапсырыстың көлемі елу мың орынға артады қазіргі таңда осы бағыттарға сұраныс еселей түсті металлургия IT, құрылыс инженерия қызмет көрсету салаларына ерекше басымдық беріліп жатыр осы мамандықтар бойынша оқитын студенттердің саны алпыс бір мың олардың кәсіпорындарда тағылымдамадан өтіп білімдерін жетілдіруіне де мүмкіндік қарастырылған жауапты сала мамандары тегін кәсіптік оқумен ең алдымен ерекше қажеттілігі бар жандар қамтылатынын айтады әлеуметтік осал топтағы отбасылардан шыққан балаларды қамту бүгінгі күні колледждерде осы санаттағы балалар тоғыз бағыт бойынша қамтылған бұл бірінші кезекте жасалатын жұмыстардың бірі бүгінгі күні биылғы жылы берілген мемлекеттік тапсырыстың алпыс пайызға жуығы осы санаттағы балалармен қамтылып отыр